осы аяттар түсіп, сосын мынау аят бір жылдан кейін түседі. Ал жаңағы осы бір жыл өтіп кеткен уақыт, кешегі айтылып атқан сирадағы нәрселердің бәріне бір жылдай уақыттан аса уақыт өтіп кеткен. Бір жылдан кейін Алла Тағала түсіреді үкімді сахабалардың мойнынан. Оқып кетеді, бір пайдалы нәрсесі бар. Инна роббака яғламу аннака тақуму адна мин сулусай лейли ва нисфаху ва сулусаху ва таифатум мин аллазина маак. Сөзсіз сен осы бір жыл бойы, ей пайғамбар, Раббың біледі сенің түннің ең аз бөлігін, үштен екісін, жартысын, үштен бірін намазға тұрып келгендеріңді. Ойлаңыз, Аллаң бұйырғандай. Сахабалар қараңыздар, бір жыл бойы тахаджуд оқу. Еске алып көрейік. Не деген жүректер олар. Сосын ол тахаджуд дегенде қараңыз, Алла Тағала айқын айтып тұр ғой. Түннің жартысын дейді. Түннің үштен бір бөлігі дейді. Түннің үштен екісі дейді. Құранды құйып отыр ғой Алла Тағала. Сіз ба? Өйткені күндіз қиямайсың оны. Аналар аңдып жүр, қарап жүр. Пайғамбар түнде жинап алды, орықтап отырады. Орықтап отырған кезде мұсылмандар жарқырап тұрады. Жаңа Ибн Аббас айтқандай, аспандағы жұлдыздар жердің бетіндегілерге қалай жарық болып көрінсе, жердің бетіндегі Алланы зікір етіп айтып отырған үйлер, мысалы, тахаджуд оқылып отырған үйлер, Құран оқылып отырған үйлер періштелерге солай көрінеді дейді. Сонда осыны оқып-оқып, Раббың біледі дейді. Алла Тағала куәмін деп отыр ғой енді. Бұл не деген керемет баға сахабаларға радиаллаһу анһу. Аллаһу яқдиру лейла ва нахар. Түн мен күндізді өлшімдерін жасаған ол Алла. Алима аллан тухсуху. Алла Тағала білді, сендердің бұл істі ары қарай жаңағы түннің жаңағы есептерін дұрыс есептей алмайтындарыңды. Фатаба алейкум. Сөйтіп сендерге бүгін рахымына бөлуді қалады. Фақрау ма таяссара мин аль-Құран. Бүгіннен кейін Құраннан жеңіл келгенін оқыңдар дейді. Олар ауыр келгеннен бастады ғой. Біз жеңіл келгеннен бастадық. Салыстыра беріңіз енді. Біз бен олардың арасындағы руханияттың қандай екен. Осы жеңіл келгенін оқы деген нәрсе мына жердегі пайдасы құрметті жамаат. Егер адам бір жыл бір амалды мойнында ұстауға тыр талпынса, одан кейін ол амал кетпейді дейді мойнынан. Өйткені Алла Тағала біледі. Мына жақта оларға жеңілдетті ғой. Пайғамбарымыздың мойнында қалды парыз болып. Оларға енді оқып тұрыңдар, бірақ жеңіл келгеннен. Үштен бір, үштен екісі, жартысы деген нәрсе жоқ енді сендерге. Ал пайғамбарымыз тұра береді ол. Үштен бір, үштен екі деген нәрселер. Өмір бақи оқыған солай. Сахабаларға жеңілдетті. Түнде тұрып екі рәкағат оқысаңыз да болады деген нәрсе.